ал өткен жексенбі күні беларусь астанасы минск қаласында қой бокс кеші өтті байрақты бәсекеге жерлесіміз евгений павлов қатысып дебюттік жекпе жегін өткізді ол екінші жеңіл салмақта патрик хорваттпен жұдырықтасты шаршы Шаршалаңда шаршауды білмейтін солтүстік қазақстандық спортшы жекпе жек барысында қарсыласын төрт рет түсіріп жеңіс тұғырынан көрінді осылайша жас боксшы кәсіпқой рингтегі алғашқы кездесуін сәтті бастады арна тілшілері евгениймен байланысқа шығып жеңісімен құттықтап кездесудің қалай өткенін сұрап білді в целом бой прошел отлично кәсіпқой бокстағы дебюттік жекпе жегім жақсы өтті қобалжу болды әрине бірақ шаршаланға шыққанан шыққаннан кейін оның бәрі бірден ұмытылып кетті бапкерімнің тапсырмасын орындау үшін барымды салды міне соның арқасында қарсыласымды тізе бүктірдім жалпы бұл додаға мықтап дайындалдық оқу жаттығу жиындары алматы қаласында ұйымдастырылды барлығы жоғары деңгейде болды кәсіпқой бокс кешін өткізген ұйымдастырушыларға алғысымды білдіремін жеңісімді қазақ еліне арнаймын